Индустрияландыру картасы шеңберінде көптеп ашылып жатқан өндіріс орындарына бірінші кезекте білікті маман қажет. Бұл мәселенің оң шешімін табуында дуальды оқыту жүйесінің ықпалы зор. Бағдарламаның артықшылығы сол, шәкірттер алған білімін өндіріспен ұштастырады. Түркістандағы гуманитарлық техникалық колледж қабырғасында өткен республикалық конференцияда ұстаздар дуальды оқыту жүйесінің артықшылығына тоқталды. Сақылдаған тігін машинасы әртүрлі кестемен ой өрнекті автоматты түрде және әпсетте тігіп шығады. Тек тігінші өзіне қажетті сызбасын компьютер арқылы алдын ала жасап, тетігін басса болғаны. Соңғы үлгідегі құралдардың тілін шәкірттер жетік меңгерген. Болашақта дизайнер болуды армандайтын Динара Омарбекова бұрын мұндай кестені қолмен тігетін. Заманауи техникалар студенттердің біліктілігін арттыруға мол мүмкіндік береді, дейді ол. Ол автомат машинада бірнеше түспен әртүрлі ою өрнек немесе басқа да бір суреттер салуға болатын машиналар енгізілген. Елімізде 2011 жылдан бастап Білім және ғылым министрлігі мен Дүниежүзілік қайта құру және даму банкі арасында техникалық кәсіптік білім беруді жаңғырту жобасы іске асырылып келеді. Аграрлы аймаққа қажетті маман даярлайтын колледж тігін өндірісін дамыту бағытында грант иегері атанған. Соның негізінде оқу орталығының техникалық базасын нығайған. Бұның бәрі жаңалдегі елбасымыздың саясаты, осы мынау жоғарғы оқу орындарына жаңа көңіл бөлгеннің арқасында. Бұрын мына плакатпен, мынау кітап тілдерімен балдарға оқушыларымызға түсінетін болсақ, қазір мына шеберханаларымыздың бәрі, зертханаларымыздың бәрі бүкіл құрал жабдықтармен жабдықталған. Өндіріс өркендеген өлкеде кәсіби техникалық маманға деген сұраныс жоғары. Сондықтан бірінші кезекте кәсіпкер мен білім ұясының арасындағы байланысты нығайту керек. Осы тұрғыдан алып қарағанда дуальды білім беру бағдарламасының кадр дайындауда ықпалы зор, дейді ұстаздар қауымы. Сол біз ресурстық орталығының арқасында болашақта біз Қазақстан және Орта Азиялық елдеріне осы жеңіл өнеркәсіпті үйрететін оқытушылардың стандартын жасауын, жаңа модельдерін жасаймыз. Сол орталыққа ие отырмыз. Болашақта тек ана грант негесі болып қаражатқа, материал базаға емес, қосымша арғарай дамыту, үйрету, үлестіру, басқаларға да үйрету үшін орталық болып айналамыз. Конференцияға жиналған педагогтар білім берудің озық тәжірибесі мен дуалды оқыту жүйесінің тиімді тұстарын талқылады. Индустриясы кең қанат жая бастаған Қазақстан үшін бұл бағдарламаның маңызды екені баса айтылды. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.